ерекше тағдырлар, ғажайып мүмкіндіктер, адам нанғысыз деректер, шынайы өмір. Дәл қазір көріңіздер. Желдеткіш, фен, дәнекерлегіш, центрифуга. Міне арал, араның ясы секілді гөлеп жатыр. Мұнда жәдігерлер түйіршіктен жиналады. Қырым деп атасы қойған, бұл көне түркі есімі. Қырат, үстірт дегенді білдіреді. Алтын деген тегі де дәл келіп тұр. Қырым аралында өзінің әнұраны да елтаңбасы да бар. Тұрғындардың саны 20 адам. Өте көп адам келді. Қыруар жұмыс атқарылды. Көндігіп кететіндері некен саяқ. Мұнда біздің жұмысымыз ауыр. Еңбекті және ғылымды өте қажетсінетін жұмыс. Лас және күрделі. Көп білу керек, тағысын тағылар. Сондықтан көпсі шырай алмайды. Аралдың қожайыны бірегей қабілетке ие адам. Жерден өз талантыңды қалай қазып алуға болады? Қырымның алтыны қайда? Және уақытты кім тоқтата алады? Нью-Йорк, Біріккен ұлттар ұйымының штаб-пәтері. Мынау залдарда әлемнің әр елінен жеткізілген сыйлықтар сақталады. Мынау Бахрейннің тартуы, Нигерияның сыйлығы, Ресейден жолданған белгісіз Эрнесттің шағын мүсіні. Мынау Қазақстанның тартуы, алтын адам. Мынау маған алтын адамды қалпына келтіруді өтінгенде жасалған алғашқы үлкен жұмыстардың бірі. Қырым Алтынбеков. Алтын үйлесімділігінің жауқары осы шебердің қырағы көзімен епті қолымен жасалды. 1971 жыл алтын адамның алғаш қалпына келтірілуі. Реставратор Владимир Садомсков. Ол бұған 2 жылын сарп етті. Алтынбековтің реконструкциясы 1 жылда бітті. Атақты сақ жауынгері толық киіммен 4500 алтын әшекей. Тек қынабында қанжары жоқ. Ереже бойынша Біріккен ұлттар ұйымының штаб-пәтеріне қарумен кіруге тыйым салынады. Осылайша сақ жауынгері өзінің айбынымен келушілерді қару жарықсыз қалдыруда. Қырым әлемді қарусыздық жаулауға болатынына сенімді. Сонымен құрметті әріптестер, бақытты сәт. Қырым Алтынбеков Үржар ауданында табылған қабырды ашады. Мұнда адамның бас сүйегі жатыр, ол сынғыш. Бұл археологтар үшін өте бағалы ақпарат. Біздің мақсатымыз оны жеткізу. Бір талы шашы, топырағының бір түйірі де шашылмауы керек. Оның аралы Қырым, жаңару аралы іспеттес. Міне мынау Үржар ханшайымы, күлге айналғанымен қалпына келтірілген. Жерлеу рәсімі кезінде оның мәйітіне от қойылған. Бүкіл денесі, ағзасы, отқа жанатының бәрі жанып кеткен. Тек сүйектер мен металл әшекейлердің қалдықтары қалған. Қазан, тарақ, айна. Өртенген заттар 2500 жыл бойы жер астында жатты. Олар ғажайып қысқа уақыт ішінде небәрі 1 жылда ғана қалпына келтірілді. Енді ол ұлттық музейде көрмеге қойылған. Санкт-Петербург, 80-ші жылдар. Патша селосы оның талантының ашылуына ықпал етті. Шебердің жәрдемшісі болды. Ұлы Отан соғыс кезінде бөлінген ғимаратты қалпына келтірді. Сәтті шықты, мақтады. Күндіз шеберлердің қалай істегендерін көрдім. Ал кешкісін барлық құрал сайман түні бойы менің қолымда. Өйткені менің тұратын жерім жоқ еді. Ешкімге білдірместен сонда тұрдым да. Тез бітіргенімде олар қалай деп таңғалатын. Олар менің түнімен отырып, істейтінімді білген жоқ.
Қарымға Қарағанды облысындағы туған ауылын тастап, ұстаздар әулетін реставраторлар әулетіне алмастыруына осындай табандылығы мен мақсаткерлігі әсер етті. Екі қызы, жиені, әйелі бәрі де бір аралда жұмыс істейді. Осылайша Зәкір тастап, Алматыда тамырын жайды. Оқыды, көп жерді аралады. Білімі емес, қалауы бойынша суретші болды. Институтқа сол күйі түспеді, оларға ұнамай қалдым дейді Қырым. Бір кездері ұшқыш болуды армандаған. Ұшақ қалықтап барады. Мен сол жолаушылар ұшағынан көзімді ала алмаймын. Ары бері ұшып жатыр. Күні бүгінге дейін. Бірақ ұшқыш болу маңдайыма бұйырмапты. Көзім нашар көреді деді. Тағы басқа да сылтаулар тапты. Айтпақшы қауіптілік жағынан реставратор мамандығы ұшқышты орап кетеді. Іріп шіретін заттар, бактериялар, көне инфекциялар, химикаттармен күн сайын жұмыс істеу. Бұған Тутанхамонның қарғысын, Темірланның ескертуін, Алтай ханшайымның кегін қосуға болады. Алайда Қырым мистикаға сенбейді. Статистика бойынша мистикалық оқиғалардың 70% археологиялық олжалармен байланысты. Берел қорғанын қазған кезімізде саркофаг қақпағын аштық. Онда екі адамның сүйегі жатты. Мен білдім. Кешірім сұрап кірдім. Өйткені мұндай іске кіріскенде мистика емес, оның жауапкершілігі үлкен. Себебі біз шын ақиқатпен бетпе-бет келеміз. Дело в том, что мы прикасаемся к святых. Шын ақиқатпен бетпе-бет. Берел қорғандары 98-ші жылы. Қазақстандықтар, ресейліктер, француздар, халықаралық экспедиция. Ғажайып оқиға. Көнескі білеушісінің жерленген жері. Мәңгі тоңның арқасында сүйектер жақсы сақталған. Бір қызығы кейбір дерек бойынша бағзы дәуірде әдейі осылай істелінген. Патша мен оның анасы және 13 арнайы жабдықта оқыптылықпен жерленген. Кейін оны қалайда консервілеу, сақтау керек болды. Олар бәрін істегендерін, былайғысы артық болатынын, мұндай жұмыстар Луврде ғана атқарылатынын айтты. Луврді көру, тамсану, кейін бәрін өз бетінше істеу. Парижге барғанда музейдің компьютерленгеніне таңғалды. Әлемдегі ең үздік зертхана солай болуы тиіс. Осында сақталады және осында қалпына келтіріледі. Джаконда, Ника Самофракийская, Венера Миловская. Айтпақшы соңғы реставрация кезінде көп ойланып, махаббат құдайына қол қоспауды ұйғарған. Шамамен Венера бір қолына алмалып, екіншісімен көйлегінің шетін ұстаған, бірақ қолының нақты қалпы белгісіз. Реставраторлардың басты қағидаты уақытында тоқтау, сақтап қалу және бүлдірмеу. Берел қазыналарын құтқару үшін алдымен тоңазытқыш камералары сатып алынды. Ақша осыған ғана жетті. Шұғыл бірдеңе ойлап табу керек болды. Бәрі бізге жымиып қарады. Қазақстан кімдер? Оларда қайдан болсын? Мұны семені онан сайын қайыра түсті. Сендерге көрсетермін. Көп сатылы және қымбат тұратын шетелдік технологияны өзімдікіне ауыстыру керек болды. 2002 жыл. Алматы, зертхана. Мұнда тағы арзан қол материал. Қараңызшы, оттегі тесе ұнтаққа айналады. Су өткен және шіріген ағаш. Бұл көріністердің жиынтығы. Мың ұсақ кесектерден бүтін дүние жасап шығу мүмкін емес секілді. Бірақ істеді ғой. Біз 2 жылда мына шатырды істедік. Сондай-ақ технологияны жетілдіруге уақытымыз кетті. Өйткені бізде тәжірибе жүріп жатқан. Әлемдік тәжірибеде мұндай үлкен дүниелерге 9-10 жыл уақыт кетеді. Ағаштың бір ғана сантиметрін ғана өңдеуге бір жармай кетеді. Берел қорғаннан табылған саркофаг толық 6 жылда қалпына келтірілді. Әрбір экспонат ауыр адам секілді. Оған ерекше күтім қажет, жеке тәсіл керек. Астана, ұлттық музей.
Енді Берел қорғанының қазынасы да республика мақтанышы. Қырым аралының командасы осынау жобамен 15 жылдан астам жұмыс істеп келеді. Мәдениеттердің, мемлекеттердің кешегі мен бүгіннің арасындағы жалғасу нүктесін табу. Әлемнің көптеген елі оның талантын мойындады. Міне, мысалы, Венгрияның Қазақстандағы бас консулы Ференс Блауман Қырым Алтынбековке мемлекеттік сыйлықты тапсырды. Қырым Алтынбеков Қатар тұр. Венгр рыцарлық кресті орденінің кавалері атанды. Рицар немістің көне сөзінде салтатты, ат үйретуші деген мағынаны білдіреді. Сері Қырым уақытты тоқтатушы, жалпы өзін дәрігермін деп атайды. Ең бастысы уақытында үлгеру дейді. Да, мы как раз тоже. Иә, жедел жәрдем дәрігерлері ұстайтындай арнайы шабадан бізде де бар. Онда біздің жедел жәрдемге қажетті барлық құрал-сайманымыз жатады. Біз оларды ешқашан қолымызға алмаймыз. Егер археологтар телефон шалса, шабаданды қолыма ілемін де құстай шамын. Себебі онда бәрі алдын ала дайындалып қойылған. Бұдан кейін зерттеулер басталады. Рентген суреттер, сараптамалар, тіпті магниттік резонанс терапиясы МРТ. Пациенттің өмірі осыған тәуелді. Біздің қателесуге құқымыз жоқ, түсінесіз бе? Бір рет жаңылсақ, мынау ескерткіштен айырыламыз. Біз бүкіл әлемге және осы мәдениетке қатысы барлардың бәрінің алдында жауаптымыз. Өйткені бұл ескерткіш бір ақ рет беріледі. Ол өте сыңғыш. Кез келген уақытта жоғалуы мүмкін. Реставрация тарихындағы ең әйгілі оқиға Леонардо да Винчидің құпия кеші. Жасалғаннан кейін 18 жылдан соң фреска бүліне бастады. Содан бері 5 жыл қайта-қайта жаңартылып келеді. Реставраторларсыз олардың қалай болғанын ешкім білмеседі. Алтын адам, берелі жылқысы, сармат көсемі, Алтынбековтің қолы тиген барлық жұмыстың түркілік байрағын санап шығу мүмкін емес. Бірақ олардың бәрі қайта түлей алады. Әлемді аралап таң қалдыра алады. Азия, Америка, енді алтын адам Европада. Бұл туралы көрмені ұйымдастырушылардың бірі Иштван Бенц әңгімелейді. Біз Венгрияда Қырым Алтынбековтің көрмесін 5 рет ұйымдастырдық. Бұл шара венгрлерге екі елдің ортақ тарихи тамыры және венгр халқына Қазақстан туралы әңгімелеп беру үшін өте маңызды. Веспрем қаласы Скифтің Әмбәрек Аранубан мұрасының реконструкциясы. Венгер тілінен аударғанда алтын мен апталған адамдар дегенді білдіреді. Айтпақшы, бұл нұсқа бойынша алтын ғарыштық жарылыс салдарынан пайда болған. Жұлдыздар соқтығысынан кейін жерге алтын жаңбыр жауған. Скифтер бұл материалды шебер пайдалана білген. Бұл жерде дайын тұрғандары. Міне, лақ жатыр, бүк бүтін. Бір қызығы, бәрі көзінің қарасына дейін көрінеді. Таңғаларлығы теріден жасалған киімнің мына бір кішкене бөлігінің шебер өңделгені байқалады. Тері жұп-жұқа, құдды жібек секілді. Оның беті кестеленген, микроскоп арқылы әрең көрінеді. Олар мұны қалай істеген? И на ней вышивки через микроскоп еле видно, как они делали. Таңғалу және таңғалдыру. Бәлкім табыстың формуласы осында болар. Істеу мүмкін емес нәрсені істеу. Түсі оңға бастаған алғашқы фотосуреттер біраз уақыттан кейін ол кеуіп кетеді. Бір сәтте ғайып болады, түсінесіз бе? Сондықтан сол бір сәтті өткізіп алмау үшін сол қас-қағым сәтті ұстап қалу керек. Қарым Алтынбеков іс кескенде осы істің бұлар бойынша жүріп келеді. Уақыт алтын, оны жіберіп алмау керек. Ғалымдар сонда ғана маңызды сұрақтарды көтеріп, оларға жауап бере алады. Уақыт үнемі жетіспейді.
Үнемі зая кетірмеуге тырысасың. Көп еңбектенген сайын аз уақыт қалады. Уақытты тоқтату және оның тұтқынында болу. Бұл оның шынайы өмірі.